Қаласы, Жамбыл Жабаев атындағы нөмірі 161 лицейдің 9 ә сынып оқушысы Төлеген Адина. Абай Құнанбаев, «Қараша, желтоқсанмен сол бір екі ай». Қараша, желтоқсанмен сол бір екі ай, қыстың басы бір етсе, біреуі жай. Ерте барсам, жерімді жеп қоям деп, ықтырмамен күзеуде отырар бай. Кедейдің өзі жүрер малды бағып, отыруға отын жоқ үзбей жағып. Тоңған иін жылытып, тонын илеп, шекпен тігер қатыны бір сүйін қағып. Жас балаға от та жоқ тұрған маздап, талтайып қақтан алмай өле жаздап. Кемпір шалы бар болса, қандай қиын, бір жағынан қысқанда о да азынап. Кәрі қой ептеп сойған байдың үйі, қай жерінде кедейдің тұрсын күйі? Қара қидан ортаға ұрсықпай берсе, о да қылған кедейге үлкен сыйы. Қар жауса да тоңбайды бай баласы, үйі жылы, киіз тұтқан айналасы. Бай ұлына жалшылы жалынышты, ағып жүріп ойнатар көздің жасы. Бай үйіне кіре алмас тұра ұмтылып, бала шықса, асынан үзіп жұлып. Ық жағынан сол үйдің ұзап кетпес, үйгеншіктің күн жағын орын қылып. Әкесі мен шешесі баланы аңдыр, о да өзіндей ит болсын азғыр азғыр. Асын жөндеп іше алмай қысылады, құрбысынан ұялып өңшең жалбыр. Жалшы үйіне жан ашып ас бермес бай, артық қайыр, артықша қызметке орай. Байда мейір, жалшыда пейіл де жоқ, андастырған екеуін құдайым ай.